Өңірдің тәртіп сақшылары күнделікті рейттер барысында үй-күйі жоқ тұрғындарды анықтап, қабылдап, тарату орталығына жеткізді. Тұрғылықты мекен жайы жоқ тұлғалардың есепке алып сұрастырудың нәтижесінде 178 қылмыстың бет ашылған. Сондай-ақ үздеуде жүрген 7 тұлға табылды. Толығырақ облыстық ішкі істер департаменті баспасөз қызметінің көмегімен әзірленген бейне материалда. Негізінен баспанасыз қалған жандар жылу трассалары, құдықтар, үй шатырлары мен жертөлелерді мекен етеді. Қаңғыбастар тәртіп сақшыларының күнделікті жүргізетін рейттік шараларының барысында анықталады. Қолға іліккендері бірден қабылда бөлу орнына бағытталып, аты жөндері анықталады. Фото бейне бақылауға алынғаннан кейін барлық тұлғаларға тиісті медициналық көмек көрсетіледі. Живем на трубе, чай пьем, пирожки, а сам я приехал в больницу. Так и остался, квартиры нет. Әр қаңғыбас жайындағы мәлімет автоматтандырылған базаға жолданып, осында өңделіп отырады. Мұндай жұмыстардың арқасында полицейлер 178 қылмыстың бетін ашып, іздеуде жүрген 7 тұлғаны анықтаған. Олардың үшеуі қылмыс жасады деп айыпталған. Қазір кездерде осы қабылдап тарату орнының есебі бойынша тұрғылықты мекенжайы жоқ адамдардың саны 296 адамға дейін жеткілікті болып тұр. Соның ішіндегі осы 229-ы ер адамдар болып кездессе, 67 адамы осы әйел адамдар болып шығат қалалық ішкі істер басқармасымен бірге бірігісіп осы қабылдап тарату орнының қызметкерлері күнделікті осы рейдтік шаралар жұмыстарын істейді. Жыл басынан қабылда бөлі орнына 5064 қаңғыбас жеткізіліпті. Тексеру барысында анықталғандай ұсталғандардың 23-нің бас істі болған. 37-сі өзгелердің атын жамылып жүріпті. Сондықтан да тәртіп сақшылары үйгейсіз жүрген азаматтарды байқаған жағдайда бірден 52-92-99 нөміріне хабарласуды сұрайды. Бақыт Садуақасов, облыстық ішкі істер департаменті баспасөз қызметінің көмегімен әзірленді.